Алматы қалалық қаржы полиция басқармасының жедел жұмысы барысында Гете көшесінің бойынан күдікті көлік тексерілген. Нәтижесінде жүк көлігі ішінен 27474 заңсыз шиша тәркіленді. Тексеріс кезінде ішімдіктің қапталған акциздік маркасы жалған болып шыққан. Қазіргі уақытта көлеңкелі кәсіппен қаржы табамын дегендердің үстінен қылмыстық іс қозғалды. Заңбұзушыларға қатысты Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 208-ші бабымен 3 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы немесе 1000 айлық есептік көрсеткішке дейін айыппұл тағайындауы мүмкін. Тергеу барысында, яғни мемлекетке келтірілген залал және салық төлемеу фактілері бойынша тексеріс амалдары жүргізіледі. Бүгінде республика бойынша алкоголь өнімдеріне арналған екі түрлі акциздік марка жұмыс жасайды. Біріншісі еліміздің өндірушілеріне, екіншісі шетелден келетін ішімдіктерге арналған. Аталған акциздердің 3 жылда 1 рет тон өзгеріп отырады екен. Марканың үлгісі мен қорғаныш белгілері өкілетті орындардың талаптары бойынша жасалады. Алматы қалалық салық департаментінің мамандары болса, акциздің жалғандығын тек арнайы құрылғы арқылы тексеруге болады дейді. Алматы қаласы бойынша салық департаментінің ғимаратында осы акциздік маркаларды анықтайтын тестілеу орталығы бар. Бұл тестілеу орталығында сканер аппараттары бар. Осы сканер аппараттары арқылы біз есептеу бақылау маркаласының қолдан жасалған немесе жаңағы заңға сәйкес жасалған анықтай аламыз. Алматы қаласы бойынша соңғы 9 айдың ішінде ішімдік дайындайтын 10 цех әшкереленген. Жалпы 8000 акциздік марка мен 15000-ға жоқ алкогольді ішімдік тәркіленіпті. Көлеңкелі кәсіптің кесірінен бюджетке 3 миллион теңгеден аса шығын келді. Аршын Кемелжан, Арсен Сандыбаев, Алматы телеарнасы.